Осыдан екі жыл бұрын опырылып ортасына түскен Қарағандыдағы Бесоба шағын ауданының тұрғындары баспаналы бола бастады. Жаңадан бой көтерген Шапағат тұрғын үй кешенінен алғашқы 27 отбасы пәтер алды. Қалған 200-ден астам жанұяға баспана жыл соңына дейін берілмек. Қоныс тойын тойлаған тұрғындар қуанышына аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлы да ортақтасып қайтты. Кеден саласында еңбек ететін Қалқаш Ержанов 2009 жылы мемлекеттік бағдарламамен Бесоба ықшамауданынан 3 бөлмелі пәтер алған болатын. Алайда қоныс иесінің қуанышы ұзаққа бармады. Саздау жерге сынаға алмай салынған сапасыз үй құлап, үш баласымен далада қалған. Кейін жергілікті билік оларды көпшілікпен бірге Майқұдық ауданындағы уақытша баспанаға көшірді. Енді міне араға 2 жыл салып, Шапағат тұрғын үй кешенінен 3 бөлмелі пәтердің кілтін алып отыр. Билік енді айтқан сөзінде тұрып, бізге осындай зәулім үй сап бергенде енді өзімізде бір таңғалғалық жағдай болды. Біз нанған жоқпыз. Бірақ енді күні-түні өзіміздің пәтеріміз болғаннан кейін машинамен былай-былай жұмыстан қайтып бартқанда, нетіп бартқанда, өтіп бартқанда көріп тұратынбыз. Күні-түні жұмыс істеп жатты енді бұл кісілер. Оған дейін бізде 120 шаршы метр болған үйдің көлемі. Қазір одан үлкен 133-3. Жалпы Шапағат тұрғын үй кешенінде барлығы 294 пәтер болса, соның 242-сі бесабалықтарға тиесілі. Әзірге 27 отбасына пәтер кілті табысталды. Олардың барлығы жергілікті билікпен арадағы тиісті келісімшартқа алғаш болып қол қойғандар. Біз бірінші кезекте құрылыстың сапасына қарадық. Мәселен, бұрын Бесоба кешеніндегі үйлердің іргетасы құйылған болса, Шапағат кешенінің құрылысында бірнеше метрге сынаға қылды. Қабырғалары да қалың, жылу, су және жарық келіп тұр. Жергілікті билік өкілдерінің айтуынша, ақпан айында тағы 60 отбасы қоныс тойын тойламақ, ал қалғандары жыл соңына дейін баспаналы болады. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, Қарағанды облысынан.